Сәлем, достар! Ең алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Ұзақ өмір сүруге қажетті өнімдер. Жүргізілген зерттеулер негізінде ұзақ өмір сүру және денсаулық үшін ең пайдалы өнімдер анықталған болатын. Ол өнімдер адамның тамақтану рационының маңызды бөлігіне айналса, онда ұзақ әрі сау өмір сүруге берер көмегі мол делінген. Көк шай. Көк шай ас қорытуды қалыпқа келтіреді, ішкі мүшелеріңізді, бауыр, ішек және асқазанды тезірек жұмыс істеуге ықпал етеді. Тісті және тіс еттерін жақсартады. Бұның құрамында мырыш бар. Ол тырнақтарды нығайту, шаштың өсуі үшін қажет, әрі жараларды қалыпқа келтіруге көмектеседі. Мысалы, қолыңызды кесіп алған кезде. Жаңғақтар. Жаңғақтарды жүрек жалғау ретінде пайдалануға болады. Жаңғақтардың ең пайдаларына жататыны грецкий орех, миндаль. Олардың құрамында денсаулықты жақсартатын майлар, дәрумендер, минералдар көп. Зелень, петрушка, укроп. Бұл өнім иммунитет көтеруге, арықтауға, жасаруға, денеде энергия балансын сақтауға және тағы басқа пайдасы көп. Оны шикі түрде жеу керек. Салатқа қосуға, смузи дайындауға болады. Қызанақ. Оның құрамында қан тамырларының денсаулығын сақтауға көмектесетін ликопин бар. Бір қызанақтың құрамында С дәруменінің тәуліктік мөлшерінің жартысына жуығы бар. Көкөністі бұқтыруға болады, түрлі салаттарға қосуға болады. Зәйтүн майы, оливковое масло. Оны таңертең бір ас қасықтан ішуге болады. Салаттарға, пісірілген тағамға қосуға болады. Басты артықшылықтарының бірі: бұл май теріні жас және сау етеді. Жидектер. Әртүрлі жидектер, әсіресе құлпынай, малина, черниканың пайдасы көп. Олар зиянды бактериялармен күресіп, көбеюін тежейді, ағзада тас түзілу ықтималдығын төмендетеді. Брокколи. Бұл өнім тері және көз денсаулығын күшейтіп, есте сақтау қабілетін арттырады, қандағы қанттың мөлшерін басқарады және тағы басқа пайдасы өте көп. Сонымен қатар көптеген ауруларға қарсы тұруға көмектеседі. Негізі, «Біз не жейміз, сол нәрселерден құраламыз» деген сөздің мағынасы терең. Сондықтан қазірден дұрыс тамақтануды қолға алайық. Осымен бүгін дайындаған денсаулыққа пайдалы ақпаратым ұнаса, каналға жазылып, қазақша каналдың дамуына үлестеріңізді қосып кетіңіздер. Денсаулықтарыңызды күтіп, аман болыңыздар.